12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Жағдай мәз емес, Мырзахан. Екі күнде қара дақ бар. Және екеуі де ұлғайып бара жатыр екен. Мен саған облыстық ауруханаға жолдама жазып беремін. Срочно барып қара, жарай ма? Сонда менде анау әлгі жаман жаман ауру болып тұр ма сонда менде? Солай болып тұр ма? Дегенмен ол бұрынғыдай аса қорқынышты ауру емес. Ауырғандардың 90% жазылып кетіп жатыр қазір. Қалған 10% ше? Енді қалған 10% оларда бұрынғыдай бірден ана жаққа кете бермейді. Қазір медицина дамыған, өзің білесің. Жазылмағандардың өзінің өмірін бар ғой, 3-4 жылға ұзартып береді. 3-4 ақшыл. Сонда 3-4 ақшыл қалды. Ой, басталды. Ой, сен әңгіме басталмай жатып, өзіңді ана 10%-ның ішіне қосып қойып отырсың ғой. Уайымдамаш, қорқатын ештеңе жоқ. Тек ана облыстық аурухана бар, тез жылдам қаралу керек, тексеріл. Бұл, онда тұрған не бар? Клиент те жоқ. Күнге шығып кеттім ай. Әбір. Қалайсыңдар? Қалайсың, Мырзаке? Иә, отыр жайлы болсын. Қайдағы жайлы? Клиент жоқ таңнан бері. Е, клиент жоқ болса, жүрші маған көмектесіп жүрді. Қойшы, Мырзаке, жұмыста отырып қой. Бір клиентің жоқ, қандай жұмыс сен? Бопты қойшы сен. Сен көмектес, Сәбит. Ә? Қой сойып алу керек еді. Қой? Е, ән клиент келе тұр. Қайсымыз аламыз бұны? О, мына клиенттің жүрісі 2-3 теңгеден артық бермейтін жүріс қой мынау. Сәбит, сен ала берсең, мен Мырзакеңмен барып қой сойсайын. Адам ниетін қайтарып қойды ғой. Е, қой сойады дегенге қуырдақ береді екен деп дәмеленбе. Мырзаке не болды? Қой сойып тұрып қуырдақ бермейсің бе сонда? Берем, бірақ қалаға ауруханаға кетіп бара жатырмын. Дәрігерге берейін деп. Енді кішкене дұрыс қарай ма деген ойда менде. Тыныштық па, Мырзаке? Ей, тұмау сұмау кішкене. Бірақ ішек қарын қуырдақ қып беремін, ойымдыма. Болды, ішек қарын таза витамин қой, жүр онда кеттік. Ассалаумалейкем. Дулат деген. Туысқан деп мен. Ассалаумалейкем. Қалайсыз? Ассалаумалейкем. Ассалаумалейкем. Қалай, Мырзахан үйіңіз аман ба? Жақсы. Апаң қалай, жақсы ма? Е? Тән бергіш. Не болды? Сенен бір өтінішім бар. Өзің білесің, үйді ремонттап жатырмын. Соған ауданнан шамалы азын-аулақ материал керек еді, соны алып келейінші, жүрші. Ол материал алып келудің менің машинам жеңіл машина сыймай жүр, газель жалдау керек қой. Ой, ештеңе етпейді, қайта сенің машинаңа жақсы еді. Ой, бүгін әкелу керек. Ой, бензинді құйып беремін, жүрші енді. Ой, мәселе бензинде емес. Қолым тимей тұр еді. Қой сойып аламын ба деген едім бүгін. Ей, сонда мүлдем қолың тимей ма? Қол тимей тұр ғой со. Енді қайттік. Е, онда мен қойымды соя берейін. Сізге машинам беріп жіберейін, өзіңіз алып келесіз. Рахмет, Мырзахан. Сен маған қатты көмектестің. Кешке әкеп беремін машинаңды. Болды, болды, болды. Болды. Кешке әкеп сайым өзім. Жарайды, Ақжол. Ағайын да, туысқандарымыз. Ұят. Өзіңіз бармайтын болдыңыз ба? Қой соям ғой бүгін. Негізі ағайындарға көмектескен дұрыс. Ей, тартан ол. Не ала деген?
Ой, малдың көзі пышақ қайрауға болмайды. Ой, не ала деген ақыр өлетін мал ғой, ей. Сенбеймін мен ондайға. Ой, тарт деймей саған. Ой, болмайды деймін саған қайрауға. Енді өткір болсын деп атақты. Қайрама деймін саған, болмайды. Сен білесің бе, малдың көзі пышақ қайрасы не болатын? Не болады? Маланан көргеніге қорыққаннан шокқа түсіп қалады. Шоково состояние деген білесің бе? Шокқа түсіп қалған мал бірден қорқып қалғаннан кейін ана еттеріне, денелеріне ғана гормондарынан зиян нәрселер бөлініп, етке өтіп кетеді дейді. Ал етке өткеннен кейін етке зиян, ол жеген адамға одан сайын зиян. Сонда бауыздаса іштеңе қылмай ма сонда? Жоқ, бауыздасаң іштеңе қылмайды. Өйткені сен ол өткір пышақ қой. Білдірмей артынан келіп тамағынан ор жіберген кезіңде лақ еткізіп арамған бірден шығып кетеді да, денесіне тарамай қалады. Зиян өтпейді де денесіне. Бұның бір гениальный жері ана жұлыны ғой. Ми жұмыс істеп тұру керек қой. Сол кезде ми, ол кезде анау ми хабар беріп тұрды маған, қан бер, қан керек, қан керек деп. Арамғандар ол кезде шығып кеткен. Ешқандай зияны болмайды. Қайда пайдасы болады оның? Болмайды ол қайрама оған. Мырзеке, мынауың бір тұтас ғылым ғой, қарашы қойдың өзі ұйып тыңдап тұр ғой. Осы мектепте биологияны қатты оқығансың ау деймін. Ей, оқып қарыққан жоқпыз. Әкемнің айтқандары бұның бәрі. Бұндайлар жаман қатты білетін еді ғой. Мәңгі бақи қасымызда жүретін сияқты. Жарты сөзін ұқсақ, жарты сөзін ұқпайтын еді ғой. Ей, жатқан жерің жайлы болсын. Әке, сіз сұрап жатырсыз. Кім сұрап? Алло? Кім? Әй, қарлығаш не болды? Жақсы, тыныштық па? Ей, есаға жүр, не қылды? Иман саламат досы не? Ой, ой, жарай, жарай, естіртем, естіртем. Мақыл онда, жақсы қар. Не болды, мұрзеге, тыныштық па? Есағам жиені қайтыс болды, Ленгірдегі. Ой, иман саламат болсын. Енді? Енді сол естіртімдерді қайтып естіртемін сон? Қол естіртемін сон? Апамды жоқ еді, оны қайтемін сон? Не деймін сон? Қой, қойды кейін соямыз, естірте бер, естірте келтірге бар. Ей, жаным сол, есен ағаң жиенің арқасында сенің де жарты күн болса да көретін күнің бар екен ғой. Шешіңіз мырзаға аяғын, шешіңіз. Жиде тұрсын, айтса, іші кеуіп кетеді, бар, бар. Есі жауып көтсек бар, сәрсін шығы. Жақсы кетеді ғой, неден қайтыс болған екен, а? Енді оны қалай естіртесің енді? Ана қыз Жібекті Төлеген өлгенде, Төлегеннің өлгенін қалай естіртті, көріп алмадың ба интернеттен? Интернет емес, қазір кітаптан қарап аламыз. Е, Арман, босай, кітаптан? Кітаптан көреміз оны. Ой, босайшы дейсіз. Кітаптан көрген түсініктілеу болады, бос қимылсыз жылдам. Ал, қалайсыңдар, шай, шайын алыңдар. Санды ғой, айналайын, шай құйып отыр. Қалайсыз, жақсыз ба өзіңіз? Жақсы, жақсы. Үйге мал жақын болғасын, шымында көбейіп кетеді. Кәне, шай ішіп отырыңдар. Тастаса кітабыңды, шай ішші. Мынаны маған бір. Қалайсыз, Есаға? Жақсы, жақсы, өздерің қалайсыңдар, шай ішінде. Есаға? Аққу ұшып, көлге кетті. Аққу нес? Дуадақ ұшып, шөлге кетті. Қайдағы дуадақ? Жұмба қайтып отырсың ба маған? Құдай бізге бір гауһар тас беріп еді. Оны өзімен алып кетті. Не отыр ең ол? Опшым, Есен аға, Темірбек деген жеңіз қайтыс болды. А? Иә. Рас па? Ой, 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 ай, асылым, ай, асылым, ай, асылым, ай. Болған іске болаттай берік болыңыз. Е, боласың, амал жоқ. Тумақ бар жерде өлмек бар. Сабыр қылыңыз, Есаға. Ай, асыл ер еді ғой. Ай, жиен, жан, ай, жиен, ай, жиенім, ай. Айтсай бірдеңе. Қазаның арты қайырлы болсын, Есен аға. Мынау қазақта айтады ғой, жиен ел болмас, желке ас болмас деп. Ой, атаңын не айтып тұрсың сен? А? Жиен неге ел болмайды? Желке ас болады, майлы болса, жиен ел болады, малды болса, жайлы болса дейді. Иә. Адамымыз қайғырып отса. Байғыз, жайлы еді ғой. Жайлы кісі еді ғой. Енді сабырыңыз. Қаза болғанда қайғырып бір отырсам, тірісінде қадірін білмегеніме тағы да
өкініп отырым. Ой, соны айтсайш. Ей, сабыр қылыңыз, есаға сабыр қылайық. Сабыр қылмағанда, не істейсіз кеді? Жаратқанның жазуына амал бар ма? Өмірзаған, сен мен мәшінеңмен Ленгірге барып тұста. Барайық енді. Ленгірге дейсіз ба? Е. Қалай болады екен ол? Өзімді ертең қалаға шықсам ба, ауруханаға көрінсем ба деп жүрем. Онда болғой, сенмен бірге қалаға шық бітейін де мен. Ары қарай Ленгірге өзім жетіп алам ғой. Ол ертең барам деп отыр ғой, бүгін жетіп алайық та барайық та бір нәрсе қып. Бүгін шық бітеміз бонда. Бүгін шығуға да болар еді, бірақ қой сойын деп ем, оның үстіне дулатта машинандай деп кетіп еді қырсыққанда. Ай, сойсаң қойыңды сойып алсай, машинаңды ал, қойыңды сойып ал. Сол кешкі салқынмен шығып кетейік та. Иә. Ертең жаназасын алу керек те барып. Сөйтейік. Онда сендер жұмыстарыңды бітіре беріңдер. Мен оңаша отырып, жиенімді еске алып қайғырып алайын. Барында кетіңдер бәрің. Мен оңаша болмаса жылай алмаймын да. Жақсы. Еске алып алайын. Сендер де барыңдар кетіңдер сендер де. Барында, бәрі сендер де барың, бәрін кетіңдер. Оңаша отырып, еске алып алайын. Қой, қойды сайып тастайық енді. Әй, қой қайда? Жынды ма деймін? Шап, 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 мә! Қой жоқ, қой жоқ! Қой қой, қой жоқ, қалай жоқ, қайда кетті ол? Мен қайдан білейін, маған записке жазып кетті дейсің ба сол? Немене тапатал түсті үйге ұры түскен ба, немене өз? Арма, шығыла! Шығыңдар тез! Қойдер, сыртты көрші бар. Болды, ер. Жоқ қой мынау, қой, жоқ қой. Барсам есік ашық тұр, жоқ. Үйдің артында да жоқ, көріп келдім. Көшеге шығып кеткенше көшені көрейік те мырзеге. Ойбай, атаңа қоқи. Есік жауып жүріңдер деп айттым сендерге. Арма, мына жақты көрсін. Шұл анақтар ашы сен. Әлі алысыққа ұзай қоймаған жоқ, босай тез жүрсек көрсе бар анаққа. Көрер жарығы бар қой екен, ә? Айтпақшы мырзеке, Нұрмұхатадан алып бердіңдер, гарантиясы бар ма еді десең, ә? Қойшы, ә? О, айтпақшы, мына машинаңыз келе жатыр. Мырзеке. Ә, анау келе жатыр екен ғой. Ә, бұл не жасай келе жатыр? Енді кісінің машинасы деп ұқыптап айдап келе жатқан түрлері шығар. Ә, мынауың ұқыпты айдағаны соншалық машинаны оталдырмай деп келе жатыр ау. 500 аттың күші бар мәшінеңіз, 10 баланың күші бар тәшіке құса қапты. Неге бетіп келеді бұл? Ай, арысым, ай, арысым, ай. Әсет, қағазақ күл. Ай, арысым, ай, арысым, ай. Басқа қағаз таппай қалдың ба? Есен? Ай, Ленгірге тойға баратын болдық. Темірбек жиенің қызын ұзатып жатыр екен ғой. Бой жет қапты ол да. Ана. Ей, Бейсенбек екен ғой. Бара алмаймын. Бейсенбі болса не бопты? Боссын ғой, қой барып қайтайық, ұят қой. Ей, бара алмаймын деген екен, бара алмаймын. Болды. Әңгімені көбейтпе. Неге бара алмайсың? Ол да біздің Рүстемнің тойына келмей қойған. Енді келмесе себебін айтты ғой. Себебін айтса, бізде себепті сылтау тауып айтамыз. Көп сөз көбейтіп қойшы, шөп шабуында. Өзім жауап беремін. Ұят болатын болды. Той той деп тойдан басқа жұмысы жоқ адам сап. Жоқ па? Жоқ. Қарымаған жеріміз қалмады. Ана жақта да жоқ. Той, кеттік онда үйге қайтайық. Мен
мынаның қай жері кеткенін түсінбеді ме? Енді мырзаш, без әбет. Ұят болды сенен енді. Ой, мені қой бірші, Есен ағадан ұят болды бәрінен де бұрын. Жиені қайтыс болған ғой. Соған осы машинамен барамыз деп уәделесіп қойып едік, қарашы ма, қырсықта, я? Ой, бу, енді қайттық. Бәлкім жөндетуге ақша берермін ме? Ой, қой, ей, керек жоқ. Онсын әдейі бұзған жоқ шығарсың. Табылды ма? Табылды, міне. Сен әзілдейді уақыт таппан екесінде. Туу, әке қарамаған жерім жоқ. Тіпті ұят екен 21-ші ғасырда қой іздеп жүрген. Қой ұят па екен? 21-ші ғасырда ет жеу ұят емес. Іздеу, бағуға келгенде ұят тапқан болады екен, иә? Соны жақсылап қарағандарында үйде көше кезіп жүрмейтіндер. Іздеңдер бір қайтадан бар. Арба көр ана жақты бар. Басшы. Ол не қой? Мырзаш. Не қой? Бағаны қой соямын деп отырдың ғой? Соны қой сойын деп отқан кезде Есен ағаның үйіне жарты сағат шығып кетпей ме? Кесе мынадан айырылып қапты. Енді жүрістер мынау. Дука, сен әуре болма. Сен кінәң жоқ, оның үстінде әдейі жасаған жоқсың. Үйіңді ремонттап атсаң, жұмысында қалма, бара бер. Ренжімейсің ғой, мәке ренжіме, иә? Жоқ. Ұят болды. Бірдеңесін қылармыз енді өзіміз. Істелетін түрі бар ма? Мынаны білетін адамға апармасақ түсінбедім мен. Әй, өлді дегенге сенбейм, сенбейм, сенбейм. Ұзмандап көрейін, ұзмандап көрейін, өлмейін. Темірбек, Темірбек. Мына қызда біліп тұрмай. Әй, арызылмай, арызылмай, арызылмай. Тағы да 300-ден асып кетті. Енді мұнды қысқартамыз, ә? Анау, Темірбек жеңді, сіз. Темірбекті? Ұят емес пе? Ей, не істеді оны? Алдыңғы тойымызға келмеді. Бұл тойды естіді ме, естімеді ме? Оның тойына бізде бармадық. Ол естісе келе ме, келмей ме, кім біледі? Кейін шай беріп шақырамыз. Өпкілімді сіз. Сызам. Сыз, қарамай. Енді кімді? Әлі, 300-ге дейін сызуымыз керек қой. Ойбаааа. Үнді кім бір ма? Ары көйтіндерсіз. Сабырды сіз ауылда. Тойына шақырмаған бізді. Соны сылтауыр адамыз ол. Бізді шақырмадық деймізді шақырмағасын. Әй, асылмай, асылмай, асылмай. Мынауын оңайлықпен кетті өгерек еді ғой, Мырзахан. Мынаны төмен күш көрсе қойып, газды бере берген ғой мынауыңа. Айттым сізге, Мырзеке, оның кінәсі емес, оның кінәсі емес деп қоймайсыз. Сон айдан ғой? Сабыр, жігіттер, ашуланбай бір-бірлеріңді. Қанша болады ба, Сойски? Қанша болғанда енді 40 мың. Ай, ба. Жұмысы, запчасы, бәрі соның ішінде. 40 мың? Бір қой деші, я? Сонда енді бір қой. Жақсы, семіз бір қой. Бағана ғана бір қойдан айырылып ек. Қарасай ма, қырсығын. Соны айтам ғой. Хатя запчасын төлесей. Төлейім деп тұр, төлесей. Болды, болды, құш. Не деп төлетем оған? Ағайыным қол мен. Не? Өзінен болмаса да әкесінен ұят қой. Ағайын кершілікке жатпайды ол. Ағайын болғаннан кейін. Сонда не оныңды бұзып алып келген ағайын кершілікке жата ма не? Соны айтам. Енді байқама. Өзім бердім, несіне ренжіп енді? Тоқташ, сен өзің бергенде оған айттың десең, бытшын шығарып кел деп айттың күйсіп. Не аласың, істетесің ба? Азанға дейін істеп беретін болсаң, істетем. Азанға несі мынауың сен кемі 2 күн алады ғой. Қой, ей. 2 күн? 2 күн алады мынауың. Талқан шығып кеткен ғой бәрі. Ойба, батыр да жайын деді. Сол. Құдай бір айналдырған шыр айналдырады деген қарашыма. Ол малы. Ысқырып тұрған машина еді ғой. Асқырып тұрады ма? Мырзахан күнде дұрыс қой енді, ағайын кершілікке сабатыр, ағайын... Ой, мынау қоймай деген ғой. Енді байқамай қалған ғой енді. Ой, бұл Есен ағада звондап отыр. Ұят болды, мына кісіден бар ғой. Қой болса анау, машина болса мынау. Сен барып келші, мадияре. Мен ба? Сен емес, сен. Маған қарап айттың. Қойшы. Адам емессіңдер. Отказды да адам құсап бере алмайсыңдар, қойшы деп.
Эй, өзім ақ кете берем. Апармасыңдар, апармай қойыңдар, папуды жүре берем. Эй, қойшы емес, қойшы деймін. Қой, қой. Мә, мә. Қой табылмады ғой. Қой дейді ба деп? Мә. Қойма. Иә. Мен қойшы деп атырма деп. Эй, қойды, қойш. Оны сойып, сорғытып жүрген кезде кеш батты, таң атады. Үйт жүрген кезде Есенаға жаназадан қалып кететін болды қаз. Апарсам, апарып келейін. Қаз бірек шаруаларым бар, соны тындырып алайын. Кешкі салқымен шығып кетейік. Ап, бәрекелді. Шаруадан шығатын іші болды. Мен клиенттерімді күтіп қалыппын ғой, ойбай. Шынымен кеттік. Машинамды ала салайын онда. Кеттік. Қалды мына машина. Ал, үйге апар кешке, Мырзахан. Доктор саған нақты не айтты? Нақ бүгін қалаға сен асығып кетіп бара жатырсың, а? Есен ағыға бола асығып баратырмыз. Доктор саған не айтты дейм? Ештеңе демеді, енді суқтап қалғасын дейді. Өкпеге шауып кеттеу үшін қалаға барып, қарал деп атыр. Сонда жай суқтағанға бола ана бір қойдың етін арқалап, облысыға ауруханаға кетіп бара жатырсың ба? Қойды апармайтын боп шештік қой. Сыйладық қой ұрыларға. Ол қойын қазір менен бұрын қалаға барып, базардың сөресінде тұрған шығар. Иә. Мырзахан. Сен кішінімен жай жөтел ма? Мүмкін мен бірге барармын сенімен. Ой, қойшысың. Уайымдамашы, бәрі жақсы, Құдай сақтасын. Енді барып, қарал деп атады, көрінеміз барып. Қайтамыз сосын. Жоқ, саған жақсы деп айтты ма? Жақсы деді, жақсы. Уайымдама деді. Кішкене жөтел деді де болды. Ана дулатты айтам, машинаны бұзып, жөндетіп әкеп бермегені қызық екен, иә? Ойбай, сен айналайын ау, мен денсаулығым жақсы деп ем. Дүниенің әңгімесіне көшудің ғой сен бірден. А? Не? Сонда, бұл үйдегі жалғыз дүние қоңыз мен ба? Сен ақшаны жақсы көрмейтін періштесің ба сонда? Жоқ, адам әңгіме ондай емес, мәселе ондай емес, мәселе туысқандықта. Мәселе ағайынгершілікте. Мысалы, ол дулаттың әкесінің әкесі мен әкемнің әкесімен туған бауыр. Яғни біз жақын туыс бауырларымыз. Солай емес пе? Ал енді мен одан ақшаны қалай аламын мен? Мен оны түсініп отырмын. Мен. Бірақ енді әркімнің өзінің өмірі бар ғой. Туысыңмен қатыс, тойына бар, өлімінен қалма. Бірақ енді сенікі менікі, менікі сенікі деген ұғым ол ескірген Мырзахан қазір. Қазір ешкім олай ойламайды. Сенігінің бәрі бар ғой, есе байыр жоқ екен ғой, таза туысқандық емес сенің мына әңгімең. Мен одан қалай есе байырсам? Мен оның қазір ақша алып кетсем не болды? Бөтен болып шықтық қой, ағайын емеспіз ғой. Ана епоштан ешқандай айырмашылық жоқ қой. Әкесі сізге не болады білесің ба? Ренжімесе де біртүрлі болады. Ал енді менің әкем тірі болғанда өйстіп жүргенімді білгенде ол менімен мүлдем сөйлеспейтін еді. Так что, ондай әңгіме екінші қайталама маған, түсіндің ба? Мадияр келді ау дейме, мен кеттім онда мақыл. Барып келейін ертерек. Мырзахан, сонда сен шынымен... Балалар енді саған аманат. Жақсылап қара. Қалай аманат сонда, Мырзахан? Сен... Мадиярлар күтіп қалды. Мен кеттім. Әлі сен ағын алу өзік. Мырзахан, ма, сұңпан алсайшы. Темірбек, туған әпкем баласы ғой. Кішкентайымнан деп бала кезінен білемін. Нағашы, нағашы деп томпаңдап артымнан еріп жүруші еді. Бишара.
амал не? Өз бір аңқыл тақпаған ақ көңіл жігедет. Сол бір жаны жайсаң, ешімге жамандық жоқ женіммен араласпай кеткеніме 5 жыл болды ғой. 5 жыл? Иә. Yeah. Сонда араласпай кеткенде араларыңызда бір нәрсе болды ма? Ештеңе де болған жоқ. Ұсақ түйек әңгімелерде. Тойға неге келмедің, неге шақырмадың деген сияқты. Осыдан 3 жыл бұрын қалада бір рет көрдім. Содан қайтып көрмедім ғой. Ассалаумалейкум, нағаш. Уағалейкум ассалам. Ендігі бізді танымай, атымызды да, түрімізді де ұмытып қалған шығар деп ойласам, таниды екенсің ғой. Келін құтты болсын. Балаңызды Рүстемді айтпай үйлендіріп алдыңыз, тойды өткізіп алдыңыз. Білмеймін, мұғай тәуір. Өзіміз танитын, білетін ағайынның бәрін шақырдық деп ойлаймын мен енді. Енді шақырғанда жарайды, мен уақытым жоғат кеттім. О, нағашеке. О, нағашы. Ана баяғыда қатты бір байынсаға жатып қалған кезде да сол кезде келіп пе еді, кеміп пе еді ол? Ол кезде өзімді келетін шығар деп күткем. Бірақ естімедім ма, кемеді ғой әйтеуір. Кейін оны ауырып қалды деп естім. Қу тәкәппарлықта. Қанша барайын деп оқталсам да әйтеуір бармадым ғой соған. Енді мені көрмейсің бе? Бір ауыз сөзіне зар боп қалдым қой. Ойбай, құдай ай. Құлай бұларын кім білген енді? Иә. Аты қайырлы болсын. Босамаңыз енді, болды есаға. Сабырыңыз кішкене. Осыдан Темірбек тірлік келіп той жасаса, шақырса, шақырмаса да тіпті барып құттықтап, бетінен сүйіп құшақтап, тойында зыр жүгіріп қызмет жасар едім. Ай. Амал не бірақ? Арман боп қалды ғой, арман боп қалды ғой енді. Тірісінде сыйласпағаннан кейін, мың жерден мақтасаң да өлген адам қайтып келмейді ғой. Иә, оныңыз рас енді. Ұшпақ қой, ұшпақ, ұшып кетті ғой, ұшып кетті. Тыныштық керек. Есен аған жиен сияқты авариядан өліп кетуге желание жоқ. Насәл, оңға алып тоқтап 5 минут болса да сөйтейікші, ұйықтап алайық. Адам өзі ұйықтамайды ғой, мен ұйықтап кетеді ғой. Ұйықтайық. Тоқтайсашы. Ой, Мадияр, тұрыңдар, әй, Мырзахан, тұрыңдар. Ой, талып тұрыпты ғой, тұрыңдар. Ой, жол ұзақ деймін, тұрыңдар. Кетейік ертең, жол ұзаққа керек, тұрыңдар. Ой, Мырзахан деймін. Тұрасыңдар ма, жоқ па? Тұрсаңда кетейік те, жол ұзаққа керек те ертең. Нағашыға, ассалаумалейкум. Ой, Темірбек? Иә? Сен неғып жүрсің? Неғып жүргенде, нағашыға сіз жігіттер не болды сізге?
Темірбек. Так, не деп айтты сізге сонда? Туберкулез еді ғой. Туберкулез емес сенде. Рак па? Да какой там рак? Начальная стадия пневмонии. Пневмония? Сонда қанша өмірім қалды менің доктор? Айта беріңіз. Пневмония деген суық тию қазақша айтқанда. 10 күн дәрі ішесің жазылып кетеді. Доктор, мен көңіліме қарамаңыз. Мен бәріне дайындалып келдім. Психологически де дайын. Жүрегім де нормаль. Қандай ауру екенімді айта беріңіз, доктор. Дайынмын мен. Сен не? Ауру болмай жүрсің бе? Сап-саусың сен. Қалай сау? Қалай сау? Дәрігерлерге олай айтады бұнда. Олар айтты ғой маған, сен туберкулезсің деді. Бірақ жөтелім мынау, қалай мен сау мынаға? Енді ондай-ондай болып тұрады адам болған соң. Аппарат ескі болған соң дұрыс шықпай қалуы мүмкін. Кейде снимка ауысып кетеді, кейде врачтар безопытный болуы мүмкін. Или мүмкін жолда чудом жазылып кетті ме екен. Ондайда бола ма сонда? Әрине болады. Бола ма сонда? Енді болады. Ең басты сап-саусың. Соған қуан. Қалғанда басқа атырып қайтесің. Саумын ба аға? Саусың, саусың. Мен ауру емеспін сонда? Мен сонда шынымен сауым ба аға? Саусың, саусың. Кешіріңіз. Рахмет аға. Мен сауым. Саумын. Саумыстыр. Есаға. Есаға, тұрыңыз. Есіңізді жиыңыз, Есаға. Есаға. Ана хан. Біз үшеуміз авариядан қайтыс болып. Ой, неде жүрміз бе? Ой, құдай сақтасын. Қайдағы өлген. Тіріміз, тіріміз, Есаға. Тірісіз сізді, тірісіз. Онда мен Темірбектің ақ қайта-қайта көре берем. Өйткені ол өлмеген екен. Тірі, тірі. Иә. Рас па? Рас. Темірбек тірі. Менің өкпем сау. Онда мені шымшып көрші. Ой, міне, міне. Жайрақ шымшымайсың ба? Сенің шымшығаның ұйықтаған адамды оятатын емес, өлген адам тіл дегенде шымшысы ғой. Болды, Есенаға дайындалыңыз. Қазір Темірбек жиеніңіз кіреді. А? Үш. Рас па? Екі. Қайда? Бір. А? Тан-тан-тан-тан. Қалай, тәуір болып қалдыңыз ба? Қайда, қайда жүрсіздер, қайда жүрсіздер? Мен, сұртқа шығып сөйлесекші. Сұртқа шығып сөйлесекші. Сұртқа шығып сөйлесекші. Сұртқа шығып сөйлесекші. Темірбега өзі не болды? Айтшы бізге түсіндіріп. Кеше емес алдың күні бір кафеге тамақтануға кіргенмін. Ал? Күртешемді шешіп қойып столға қолым жуып кезем. Жоқ, ұрлақ бөттен ғой күртешемді. Ой, сұмдығай, қымбат күртешемеді? Ой, қымбат, қымбат қой. Бірақ анау қалтасындағы құжаттарым мен, телефоным, ұялы телефоным. Барлық документ, паспорт бәрі кеткен ғой қалтасында. Бәрі сол қысап шыққансың сонда? Қалтамда тұрған ғой бәрі. Қақтан мен оны. Сөйтіп ол таксиге мінген. Такси трассада кетіп барады, жол апатына түскен.
Ой-ой. Қызығы жол апат, ішіндегі таксилердің бәрі аман. Тек жаңағы ұрып өліп кеткен ғой. Айналайын-ай, айналайын-ай. Айналайын-ай. Оны тағы да моргке апарған. Бет күйіп қалған. Қалтасының бар документ менікі. Құдайдың құдіреті десеңші. Иә. Содан екен ғой біз сізді. Оп. Үйге мен одан кейін жерлеуге дайындалыңдар деп хабар жіберген ағайындарға. Айналайын-ай, айналайын-ай. Әні құлай қаққанда, құлай қаққанда, енді соның орнында бізді кетті ғой. Айналайын-ай, өшкенім жаным өлгенім тірілгенде болды ғой. Келсі бір құшақтайын. Нағашылар жиенді іздеу үшін өстіп өліп тұру керек ау деймін анда санда. Қайдағыны айтпа, қой аман болдық. Аман болды, ел жұрт ағайын туған туыс аман болсын. Иә. Бауырлығымыз арылмас, өстіп туған туыс. Енді тойға шақыратын шығарсыз. Әй, қой қайда әзілі шақырам, шақырмай сендер не? Не? Шығыла? Бақыт? Шығыла? Мұнадар қайдан келген? Ау, бұл өзіміздің қолар ғой? Өткенде сіз жоғалтып алған. Ана Мәлік ағам бақшасына кіріп кеткен екен. Сол кісі өзі әкеп берді. Ал ана екіншісін сізді қой жоғалтып алғаныңызды естіп ұстаты әкеп берді. Мынаны сізге тегін берді. Қой? Ой, фирмай мына. Ана Мадиярдың айтқандай гарантиясы бар ғой болды ғой бұл значит. Ана не ғой? Үшіншісі ғой жүрді, тағы бір ғой жүрді. А, ол Дулат аға әкеп берді. Ей, неге алдыңдар? Амау керек еді отыр. Өзі бой бермеді. Машинаны бұзған үшін емес, арманға атағанын деп тасып кетті. Ой, айналайын-ай. Тусқаным-ай, тусқаным-ай, ағайыным ғой, ағайыным. Ой, айттым ғой, бауыр ғой деп. Қарашы, мынау ой фирма я мына. Бірден байып кетті ғой мынау. Күйгені күйіп кетсін. Бір қойды жақсылап тұрып сорпа ішші бүгін. Құнан қойдың сорпасын ішіп. Сол кезде мына жөтел мүмкін. Бір қойса осы сорпадан кейін қоятын шығар. Ал да дайындалыңдар. Құдай берді деген осы. Ой, айналайын Дулатай. Ұстата, жаныма шейін сейсен қаната. Көкем үйренінде де. Мінекей қалқам. Алла ғой, тағы да. Әділ ғой көкем. Кеңкеңіз. Сау болыңыз. Айттым ғой ағай, көрдіңіз ба? Тұрақты клиентіңіз ба алды бұғыз? Құдай қаласа, естіп-естіп бизнесіңіз жүріп кетеді. Құдайға шүкір, құдайға шүкір. Содан жаға көкем айта беріңіз. Мәселен, Мадияр, сен қойың жоғалса, іздейсің ғой, е? Болса, іздейсің ғой, жоқ болып тұр ғой бірақ. Ал сенші, Сәбит, сиырың жоғалса, іздейсің ба? Біз іздейсің ғой. Іздейді ғой, іздеймін, бәріміз іздейміз ғой. Мен іздеймін, мен іздеймін. Көрдіңдер ма? Біз ит мысығымыз жоғалса, оны жанұшырып іздейміз. Ал енді ағайын туысқандардың өкінішке орай қазір мал ғұрлы қадірі болмай жатыр. Негізі хадисте кімде кім өмір жасы ұзақ, мал дүниесі көп, бала шағасының көп болғанын қаласа, ағайын туысқандарымен қарым қатынасты үзбесін дейді. Мінекей, ал бізде қазір керісінше сол қу дүние үшін бір туған бауырлар бірінің бетін бірі көрмей жатыр. Иә. Оныңыз рас, Ибрагим аға. Уақыт біраз болып қапты. Бүгін саудада жүрмеді. Ай, жігіттер, мына алмадан алып үйлеріңе, балаларыңа апарып беріңдер. Ой, апарғаныңыз? Ал, ал, ал. Бүгін өтпесе ертең өтеді. Ой, беріп тұрғанда алсай. Ой, Ибрагим аға. Сендер барлығында маған туысқансыңдар. Бол бұл жерде тағы беріңдер. Алла тағала маған басқа жағынан береді. Алыңдар. Алыңдар. Алсаңдаршы. Рахмет аға. Кел ай. Кәл. Иә, алыңдар. Рахмет. Алсаңдаршы. Сәбитжан. Алсайшы. Ертең кеш. Алмайшы. Жетеді ғой енді. Армандаймыз бақытты жанияның болғанын. Ақылды қарияның жолдары. Байлығын екі қолда. Қармаймыз бағыңды даралайтын күшінде, барыңды бағалайтын кісінде, өз отбасыңның әжінде.
келмейді, жастықтың сағындырған шағы бар.